Алмысыр астанасы Каирде президент сарайының жанында қош жарылыс болып, екі полиция қызметкері қаза тапты, тағы бірнеше кісі жарақат алды. Жергілікті журналистердің мәлімдеуінше қолдан жасалған бомба іске қосылған. Сосын ланкестік әрекет орнына келген саперлар тағы бір жасанды жарылғыш затты тауып алды, бірақ қауіпті құрылғы залалсыздандыру кезінде жарылып кетті. Қазір жарылыстар болған аудан қоршауға алынды. Мысырлықтар бүгін бұрынғы президент Мухаммед Мурсиді тақтан тайдырып, мұсылман бауырлар ұйымын биліктен кетірген 30-маусым төңкерісінің бір жылдығын атап өтуде.